Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Алматы қаласының өңірлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Бүгін біз Алматы қаласында жұмыспен қамту бағдарламасын іске асыру туралы айтатын боламыз. Біздің құрметті спикерімізбен таныс болыңыздар. Алматы қаласының Мансап орталығының басшысы Жаңабаев Әділет Дәулетұлы. Қош келдіңіз. Сөз тізгіні өзіңізде. Саламатсыз, құрметті брифингке қатысушылар. Еңбек мобильдік орталығының негізгі мақсаты ол жұмыс іздеушілерге жұмыс тауып беру және жұмыс берушілерге жұмыссыздарды тауып беру болып саналады. Сондай-ақ жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді шараларын жүзеге асыру және жұмыссыздықтан әлеуметтік қорғауды ұйымдастыру болып табылады. В целях реализации концепции развития рынка труда Республики Казахстан на 24-29 годы разрешите вкратце остановиться на следующих направлениях. Есть основные три направления. Первое направление – это профессиональное обучение. Обучение проводится по запросу работодателя в учебных центрах, а также непосредственно на рабочем месте у работодателей. Продолжительность обучения составляет до 6 месяцев. Участники проекта обеспечиваются стипендией и заработной платой. После завершения обучения работодатель обязуется трудоустроить безработного на срок не менее 6 месяцев. В текущем году на курсы профессионального обучения планируется направить 950 человек. Из них по запросам работодателей в организациях образования 740 человек и 210 человек непосредственно на рабочем месте у работодателя. На июнь 2024 года на обучение в общей сложности направлено 184 человека. Второе направление в рамках развития массового предпринимательства концепция предусмотрено предоставление государственных грантов в размере 400-кратного расчетного показателя. Это стартовый капитал, который предоставляется на безвозвратной основе для запуска и развития собственного бизнеса. Средства грантов позволяют начинающим предпринимателям, а также лицам, относящимся к отдельным социальным категориям, реализовать свой бизнес-потенциал, наладить и развить свое производство, тем самым обеспечить себя постоянным доходом. В 2024 году по городу Алматы гранты на реализацию новых бизнес-идей будут выдаваться в количестве 358 грантов в 2 потока. Первый поток у нас уже прошел, прием заявлений с 20 мая по 31 мая осуществлялся, по итогам которого было выдано было одобрено 179 грантов. Второй поток планируется, прием заявлений на второй поток планируется с 15 июля по 26 июля включительно. Заседание комиссии по рассмотрению грантов планируется с 29 июля. Третье направление – это развитие рынка труда через содействие занятости населения. Данное направление включает в себя 6 активные меры содействия занятости. Это 6 мер, которые субсидируются непосредственно из средств работодателя, но и государства. Первое – это социальные рабочие места. Предлагает создание временных рабочих мест для безработных и лиц с инвалидностью сроком до 12 месяцев. Часть заработной платы при этом субсидируется государством, 35% от установленной заработной платы, размера установленной заработной платы, но не более 24 МРП. Средняя зарплата по данной программе 181 358 тенге. С начала года на социальные рабочие места направлено 519 человек. Второе направление – это общественные работы. Общественные работы предполагают создание временных рабочих мест для лиц, не имеющих квалификацию. То есть преимущественным правом для участия в данной программе имеют лица, которые не имеют специального образования. Срок также здесь 12 месяцев. Оплата заработной платы в полном объеме производится за счет государства в размере 30 МРП, что составляет 110 760 тенге. Также работодатели имеют за счет собственных средств возможность осуществления надбавки, доплаты. С начала года на общественные работы направлено 6720 человек. Третья программа – это программы, направленные на трудоустройство молодежи. Первое – это для получения первоначального опыта работы предусмотрена программа «Молодежная практика», чтобы выпускник получил по своей специальности первоначальный опыт работы.
Данная программа предназначена для молодежи до 35 лет на сроком 12 месяцев. Заработная плата составляет 30 месячных расчетных показателей. Также существует программа «Первое рабочее место». По данной программе также направляется молодежь на сроком 18 месяцев до 35 лет. Участвует молодежь. Заработная плата составляет 30 МРП. Особенностью данной программы является то, что направление могут получить лица, которые не имеют опыта работы. Также есть у нас меры также для молодежи контракт поколений, который предполагает создание временных рабочих мест для выпускников учебных заведений, которые в течение последних 3 лет и не старше 35 лет завершили обучение на срок не менее 6 месяцев. Программа предполагает, то есть дает возможность получить направление в организации, где работают непосредственно лица предпенсионного возраста, чтобы в дальнейшем по истечении 6 месяцев заменить данного сотрудника. Заработная плата по данной программе также составляет 110 тысяч тенге, 110 760 тенге. По данной программе планируется направить 4 человека, а вот по молодежной практике планируется направить 800 человек. Шестая программа – это «Серебряный возраст». Проект направлен на повышение экономической активности лиц предпенсионного возраста от 50 лет до пенсионного возраста. Предполагает заключение договора на срок не менее 36 месяцев. Есть условия заработной платы, согласно которым от установленной работодателем заработной платы государство субсидирует первый год 70%, второй год 65% и третий год 60%, но не более 30 месячных расчетных показателей. По данной программе средняя заработная плата составляет 165 285 тенге. Также в городе запущена с июня этого года программа по трудоустройству лиц пенсионного возраста «Алтын жас» на 24 и 26 годы. В программе могут принять участие лица пенсионного возраста, это женщины от 61 года и мужчины от 63 лет. Данная программа призвана создать равные условия по вовлечению в занятость лиц пенсионного возраста, при этом поддерживая их активное физическое и эмоциональное состояние, увеличение числа трудоспособного населения и повышение роли наставничества. В программе примут участие пенсионеры по возрасту, которые зарегистрированы в городе Алматы, проживают в городе Алматы. Предусматривается направление к работодателям города Алматы вне зависимости от форм собственности. По заработной плате лиц пенсионного возраста будет производиться за счет средств работодателя, но не менее 50% от установленной заработной платы. Субсидия от государства составит не менее 50%, в размере 50%, но не более одной минимальной заработной платы, что составляет на этот год 85 тысяч тенге. Работодатели, принцип бизнес-процесс простой. Работодатель предоставляет заявку с указанием вакансий на электронную почту карьерного центра и размещает ее на онлайн-сервисе электронной биржи труда Янбек.кз. Соответственно, лица пенсионного возраста посещают карьерный центр города Алматы, регистрируются в качестве пенсионера и получают направление по данным вакансиям. Карьерный центр также осуществляет прием документов на назначение адресной социальной помощи. Это временная помощь, которая предназначена для лиц, совокупный доход которых находится за чертой бедности. Преимущественно это малообеспеченные лица, многодетные, либо нетрудоспособные лица с инвалидностью. В 8 районах принимается заявление, в том числе и онлайн. К тому же необходимо отметить, что все госуслуги карьерного центра предоставляются в 100% в цифровом формате, ее можно получить онлайн. Право на адресную социальную помощь имеют малообеспеченные лица, имеющие средний душевой доход ниже черты бедности. Это 70% от прожиточного минимума. С начала года заявление на назначение пособия подали 9938 семей и назначено 2526 семьям.
Также позвольте остановиться о проводимой работе карьерного центра непосредственно с работодателями. Центр взаимодействует с работодателями по принципу подбора кандидатов и адресного подхода. На сегодняшний день на электронной бирже труда работодателями размещены 2213 вакансий на более чем 4805 рабочих мест. Это открытые вакансии в свободном доступе на портале электронной биржи труда Еңбек.kz. С начала текущего года трудоустроено всего 30 994 человека, из которых на постоянную работу трудоустроено 21 470 человек, на субсидированные рабочие места 9 171 человек. Кроме того, для удобства граждан и работодателей с прошлого года 100% услуг, как я сказал, перешло в электронный формат. На сегодня все услуги предоставляются в онлайн-формате. Это регистрация в качестве безработного, регистрация в качестве лица, ищущего работу, получение направлений на все субсидированные рабочие места, на назначение адресной социальной помощи. Все услуги можно получить в электронном формате. Также необходимо отметить, что в целях вовлечения лиц, ищущих работу в стихийных биржах труда и рынках, местах скопления граждан проводятся информационно-разъяснительные работы, ярмарки, вакансии, встречи по мерам содействия трудоустройства. В частности, в текущем году были охвачены такие рынки, как Барлык в районе универсального рынка Алтын-Орда, универсальные рынки, находящиеся на так называемой барахолке, Сарыарка, Алматы-1 вокзал, по улице Шолохова, рынок Турксиб. Проведены профориентационные работы, предложены имеющиеся вакансии, даны разъяснения о возможностях участия в государственных программах. Кроме того, Центром трудовой мобильности на постоянной основе ведется информационная работа, в том числе через средства массовой информации, социальные сети. Например, на телеканалах Алматы, 31 канал, первый канал Евразия вышло 5 сюжетов, в Инстаграм, Фейсбук опубликовано 300 постов, принято участие в работе 123 круглых столов. Это конференции, встречи с населениями, работодателями, студентами. Кроме того, Центром трудовой мобильности принято участие в 22 ярмарках вакансий, в том числе и во всех 8 районах совместно с Управлением молодежной политики проведены карьерные дни для выпускников текущего года. В целом, по всем интересующим вопросам можно обратиться в карьерный центр города Алматы по адресу проспект Достух 85, операционный зал. Также имеется зона самообслуживания. Для всех желающих предоставляется компьютер с доступом в интернет. И действует у нас единый номер, это 310 47 82. Доклад окончен. Спасибо за внимание. Ақпаратыңызға көп рахмет. Енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтетін боламыз. Далее мы переходим к сессии вопрос-ответ. Первое слово предоставляется журналисту «Вечерней Алматы». Здравствуйте. Слышно, да, меня? Да, слышно. Ага, первый вопрос. Как часто в центры занятости обращаются работодатели в поисках рабочей силы? И каких специалистов ищут чаще всего? Так, в центре непосредственно одной из концепций развития рынка труда, в том числе и политики, является непосредственно взаимодействие с работодателями. На текущий момент в карьерном центре создан отдел трудового посредничества, который непосредственно ведет работу с работодателями. Также, как вы знаете, согласно социального кодекса, работодатель обязан в течение 5 рабочих дней разместить свои вакансии на портале электронной биржи труда. То есть данное взаимодействие у нас происходит ежедневно, так как необходимо охватить всех работодателей, которые имеют свободные вакансии. И в том числе данный отдел занимается подбором кандидатов в рамках государственных услуг. Если говорить о топ-вакансиях, которые на данный момент размещены на портале электронной биржи труда, то первое – это у нас образование. На втором месте у нас медицина, третье у нас профессии, которые не имеют квалификации. Четвертое это у нас, сейчас минуту, это, по-моему, учет и аудит. И пятое непосредственно те вакансии, которые требуют индивидуальные услуги.
Спасибо за ответ. И последний вопрос. Кому чаще всего отдается приоритет в вопросе трудоустройства? По вопросам трудоустройства приоритет отдается, как вы знаете, в рамках создания инклюзивного общества. Также концепция предусмотрена, особое внимание уделяется роль лицам с инвалидностью, лицам пожилого возраста, лицам, которые являются малообеспеченными, многодетными, то есть так называемым социально уязвимым слоям населения. То есть для лиц, для каждой категории у нас существуют определенные программы. Например, для лиц с инвалидностью у нас установлена в городе квота на создание рабочих мест. Кроме того, для лиц с инвалидностью у нас есть социальные рабочие места, где дается возможность именно неправительственным организациям трудоустраивать лиц с инвалидностью, где 70% от установленной заработной платы осуществляется за счет государства. Спасибо за ответ, у меня все. Рахмет. Келесі сөз кезегі Алмат Ақшамның журналистіне беріледі. Қайырлы күн баршаңызға. Менің сұрағым, жұмыспен қамту бағдарламасы аясында кәсіпкерге нақты қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Сауалыңызға рахмет. Жұмыспен қамту аясында жаңағы біздің тұжырымдама қабылданды. Соның аясында бізде жаңағы осал топ мүшелеріне қайтарымсыз жаңа бизнес идеялар жүзеге асыруға грант беріледі. Ол 400 айлық есептік көрсеткішті құрайды, 1.476.800 теңгені құрайды. Жаңа бизнес идеяны жүзеге асыру, оның ішінде не кіреді? Оның ішінде жаңа оқыту бар, кәсіпкерліктің негіздерін оқып алады алдымен, бастау бизнес жобасы арқылы, одан кейін барып оқытудан кейін жаңағы қайтарымсыз грантқа үміткер болады. Одан бөлек бізде жастарға арналған микрокредит беріледі, 35 жасқа дейінгі жастарға 2,5%-бен. Өзінде жаңағы залоговый имуществосы болса, бізде аграрлық кредитный корпорация бар, сол арқылы өтініш беруге болады. Осындай қолдаулар бар кәсіпкерлікте. Екінші сұрағым бар. Жаңа бір қосылсайшы, кәсіпкерлерді жаңа уже жаңағы жұмысын атқарып жатқан кәсіпкерлерге жаңа біздің субсидияланатын жұмыс орындары бар. Мысалы, 1 жылдан асқан кәсіпкер болса, ол мемлекет тарапынан жаңағы субсидияланатын жұмыс орындарына өтініш бере алады. Өтініш 1 қазаннан 31 қазанға дейін қабылданады келесі жылға. Рахмет. Екінші сұрағым, ниет санатындағы жастарды оқыттыңыздар ма? Биыл мысалға 6 айда ма? Қанша жас жұмысқа тұрды? Сол сияқты мүмкіндігі шектеулі жандар да сіздерден кәсіптік оқудан өте ме? Олардың қаншасы жұмысқа орналасты? Рахмет. Бізде енді ниет санатының жастарына арналған арнайы мысалы басқарма бар. Ол жерде Алматы қаласының жастар политикасы басқармасы. Ол бойынша қала бойынша 8 комьюнити орталық құрылды. Білесіздер, осы жылдан бастап ол жүзеге асырылып жатыр. Жаңағы егер жастарды айтатын болсақ, мысалы осы жылы бізге 1 қаңтардан бастап, мына 1 неге дейін, маусымға дейін 14 мың жас жүгінді. Оның ішінде 10.391 жұмыссыз ретінде тіркелді. Соның 4.151 жаңағы уақытша жұмыс орындарына, тұрақты жұмыс орындарына, жаңағы қайтарымсыз грант мемлекеттік тарапынан қолдайтын шаралармен қамтылды. Одан бөлек жастармен жұмыс аясында жаңағы комьюнити орталықтарында өз консультация беретін мамандар бар. Жүгінсе болады, жастарды бейімдеу мәселесін, жастарды жұмысқа тарту мәселесін, жастарды жаңағы кәсіптік оқытуға, не болса жаңағы онлайн курстарға оқытуға қызметтерді көрсетеді. Рахмет жауабыңызға. К нам поступил вопрос от журналиста Информбюро КЗ. Позвольте прочитать. В Алматы зарплата трудоустроенных по программе «Серебряный возраст» составляет в среднем всего 98 800 тенге и является минимальной по стране. С чем это связано и не планирует ли управление повлиять на работодателей, ведь в Алматы жизнь дороже, чем в регионах?
Спасибо за вопрос. По данному вопросу, в принципе, мы реализуем ту политику, которая непосредственно по всей республике реализуется. По данной программе работодатель устанавливает заработную плату, от которой от установленной заработной платы, то есть заключается контракт с лицами от 50 лет до пенсионного возраста на 3 года, как я уже отметил в своем докладе, субсидия от государства составляет 30 месячных расчетных показателей. Это 110 тысяч тенге. То есть, например, по данной программе на текущий момент работают 131 человек по городу Алматы. По заработной плате от 100 тысяч до 150 тысяч 27 человек у нас работают. От 150 до 200 тысяч 79 человек. И от 200 тысяч до 300 тысяч тенге 25 человек. То есть на данный момент работа в этом процессе, в этом контексте продолжается, в том числе и с работодателями. Все вакансии в свободном доступе на портале Еңбек.kz размещены. Есть более еще 300 свободных вакансий. Рахмет. Келесі сөз, хабар телеарнасы. Сұрағыңыз бар ма? Мендегі сұрақ жалпы қазіргі уақытта Алматы қаласына қаншаған жұмыссыз ретінде тіркелген. Одан кейін жұмыс берушілер тарапында жұмыс берушілер қандай мамандардан мұқтаж, ал жұмыссыз ретінде хабар агенттігінен мендегі бірінші сұрақ жалпы Алматы қаласында қаншадан қазіргі уақытта жұмыссыз ретінде тіркеуде тұр, ал жұмыс берушілер қандай мамандарға мұқтаж? Қазіргі таңда Алматы қаласында 28 мыңға жуық жұмыссыз ретінде тіркеуде тұр. Оның 12 мыңға жуығы жаңағы біздің жұмыспен қамтудың белсенді шараларында жүр. 6 мыңға жуығы өзінің мысалы жұмыс жоғалту бойынша төлем ақы алып жатыр. Екінші сұрақтарыңыз бойынша жаңағы біріншісі жаңағы егер топ 5-ті айтатын болсақ, жаңағы ең біріншісі бізде білім беру саласы, екіншісі медицина, үшіншісі жаңағы өндіріс болып саналады, төртіншісі жаңағы финанс пен бухучет, и жаңағы бесіншісі біліктілікті талап етпейтін мамандықтар бойынша вакансиялар жарияланған. Жалпы 2213 жұмыс орны қазіргі таңда еңбек порталында бар. Ол жерде жұмыс орны сандары, енді 2213 вакансия, оның жұмыс ішіндегі жұмыс саны 4805 бос жұмыс орындары жарияланған. Енді мынандай сұрақ, жалпы енді осы екі саланы бір-бірімен байланыстыру үшін сіздерге қазіргі уақытта қандай бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр? Қандай мемлекеттік қолдаулар? Орысша айтып кеттіңіз, соны қысқаша қазақша түсіндіріп берсеңіз. Бізде енді жаңағы тұжырымдама аясында бізде жұмыспен қамтудың белсенді шаралары бар. Ол жастарға арналған арнайы бағдарламалар бар. Жастар практикасы бағдарламасы, алғашқы жұмыс орны және де ұрпақтар келісім шарты. Бұл жерде енді 30 айлық есептік көрсеткіш жалақы төленеді, 35 жасқа дейінгі жастарға арналған бағдарламалар. Одан кейінгі бағдарлама әлеуметтік жұмыс орындары деген бағдарлама. Ол жерде жұмыс беруші тағайындаған жалақыны 35% мемлекет субсидияланады. Және де осы бағдарлама аясында және мүгедектігі бар азаматтарға арнайы жаңағы үкіметтік емес ұйымдар құратын жұмыс орындары бар. Ол жерде тағайындаған жалақын 70% мемлекет субсидия жасайды, бірақ 24 айлық есептік көрсеткіштен кем емес. Одан бөлек бізде қоғамдық жұмыс орындары бар. Ол бағдарлама бойынша бізде біліктілікті талап етпейді. Жұмыс орындары құрылады, жаңағы әлеуметтік, экономикалық немесе жаңағы экологиялық пайдалы жұмыстар болса болды. Бұл бағдарлама аясында 12 айға жолдама алып, 30 айлық есептік көрсеткіш ретінде жалақы алады. Одан бөлек жаңағы зейнеткерлік жасқа жетпеген азаматтарға арналған күміс жас жобасы бар, 50 жастан асқан азаматтарға арналған. Ол күміс жас жобасы аясында жалақыны, жұмыс беруші тағайындаған жалақының бірінші жылы 70% мемлекет субсидиялап береді, екінші жылы 65%, үшінші жылы яғни 60% субсидия жасайды, бірақ 30 айлық есептік көрсеткіштен кем емес, артық емес.
Одан кейінгі және айтып отырмыз, осы мысалы маусым айынан бастап бізде жүзеге тағы да жаңағы зейнеткерлік жасқа жеткен азаматтарға арналған алтын жас жобасы жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі таңда 111 жұмыс беруші өтініш берді. 140-ға жуық өтініш келіп түсті. Жаңағы зейнеткерлік жасқа дейінгі азаматтардан. Бұл жоба аясында жұмыс беруші тағайындаған жалақының жаңағы 50%-ын мемлекет субсидия жасайды. 50%-ын жұмыс беруші өз қаражатынан, кем дегенде 50%-ын жұмыс беруші өз қаражатынан төлейді. Бір айлық минимальный заработная плата дейді ғой. Бір айлық төлемақы 85 000 теңгеден аспайды субсидия мемлекет тарапынан. Соңғы сұрақ, жаңа 28 000 адам жұмыссыз ретінде тіркелді дедіңіз ғой. Соның қаншасы жастар? 5700 жастар тіркелді. Жылдың басынан бері, қазіргі таңда жаңа айта кеткенде 14375 жастар құрайды. Жаңағы 28 000-нан. Көп рахмет. Жауабыңызға көп рахмет. Әріптестер, тағы сұрақ бола ма? Құрметті әріптестер, біз осымен жұмысымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Дорогие коллеги, спасибо за участие в пресс-конференции. На этом мы завершаем прямой эфир.